Көкей ордасында қазіргі батыс Қазақстан облысының Орда ауданына қарасты Қарамола деген жерде 1820 жылы дүниеге келген. Дәулеткерей Шығайұлы қазақтың күйшілік өнерінде өзіндік үнімен ерекше музыкалық тілімен танылған үлкен өнер иелерінің бірі. Күйші атамыз қазақтың хандық дәуірінде билік еткен төре тұқымы. Алайда Дәулеткерей төрелік билікті емес, күйшілік өнерді өзіне мұрат тұтты. Айшықты әуендермен ұлттық сипатта кестеленген Дәулеткерейдің Байжұма, Тартыс, Бұл-бұл, Желдірме, Көріғлі, Көркем ханым атты көп деген күйлері табиғаттың өзіндей сұлу да сыршыл, сезімтал да сергек. Дәулеткерейдің шығармаларының бірі Көріғлі күйінің аңыз-әңгімесі Орта Азия халықтарының арасында кеңінен тараған әйгілі Көріғлі дастанының оқиғасымен тамырлас болғанмен күйдің шығу себебі күйші өмірінің бір сәтімен байланысты айтылады. Бірде аулы аралас қойы қоралас жатқан төсекте басы төскейде малы қосылған түркімен ағайынға Дәулеткерей қонақтап барып қайтыпты дейді. Сонда ауылдастары алдынан шығып абыройлы ел атасының олжасын қызықтамақ ниет білдірсе керек. Бұған оң шырай танытқан Дәулеткерей «Уа ағайын сөзіме құлақ сал» депті. Түркімен ағайынның көңілінде көлеңке жоқ екен. Мал беріп еді өліде деп алмадым, дүние беріп еді тозады деп алмадым. Бірақ құр қол қайтқаным жоқ, осы сапардың бір белгісі болсын деп өлмейтін, тозбайтын күй шығарып қайттым деген екен. Сондағысы осы Көріғлі күйі еді дейді.